Өлейін деп ойладым. Өлгенде бекерден бекер өле салмайсың ғой, просто. Қатынымның жұрттың өзіңде еркектер деген сөз өтіп кетті да. Өзім пәтер жалдап тұрам, айлығым жер алып, үй салуға жетпейді. Қарыз деген шаш етектен. Қаным басыма шауып тұрғанда, жұрттың еркегі де пәле болды. Пәленшенің байына қарашы әні деген сөзден ақ жүйкем жұқарып бітті. Қыз күнінде сіз деп сызылып тұратын сыпайы қатынымнан бұл күнде жұрнақта қалмаған. Бірден айтсың, бетіңнен алып, төсіңе шауып тұрады. Табысың мардымсыз болса, қатын әкеш қатынға да абыройсыз екенсің ғой. Бәрінен құтылудың ең тиімді тәсілі өле салу еді. Бұл қатыныммен кезек тұрыстан кейін басыма келген соңғы ой, нақты шешімім болатын. Сол қарқыныммен сарайға кіріп, асылатын жіп іздеп жүргем, тапқанымда сол қожайыным жетіп келген. Тыныштық па? Не істеп жүрсің менің сарайымда? Бұл құрып кеткір сарай екеш сарайда мен екемес екен, сонда ғана есіме түсті. Өлейін деп жүрмін. Шаршадым бәрінен. Басқа өлетін жер таппадың ба? Не қылды? Қой айналайын, өлесің бе басқа жерге бар. Ертең сен тұрсаң асылып, мен жүрсем милицияға жауап беріп. Басыма бәлетілеп алар жайым жоқ, айналайын, шық былай. О, сұмды дүние десеңші. Мен өлейін деп тұрсам, қожайын өз басының тыныштығын тілеп тұр. Қой айналайын, ашуыңды бас, қазір кім жетісіп жүр дейсің деген сияқты жылы сөз күткем негізі. Аптығым басылып қалды. Сонда да бой бергім келмей, ешкім мазаламайды. Өз еркіммен өлдім деп қағаз жазып кетем деп далбасалап кеттім. Қожайын көнбеді. Көнбекті күлі, келін деп үй жаққа қарап айғайсып, қатынымды шақырып алды. Оның да ашу оңайлықпен басыла қоймайды, шашы жалбырап, етегі далаңдап лезде жетті. Ойбай-ау, келін мынауың өлем дейді. Тым құрыса күйеуіңде деген мынауың кім? Мынау да? Әйелім мынаудың кім екенін енді түсінгендей бетіме ажырайып қарады. Өлем дей ме? Сөйтеді, сарайды қапыр-топыр шашып жіп іздеп жүр. О, сорлы, деді қатыным. О, сорлы, өлгішін қарай көр бұның. Мен де соны айтам да, деп қожайыны қыстырылды. Сен сұмырай, неменеге жетісіп өлмексің? Сенің түгін кетпейді, өлесің де кетесің. Екі ортада мен сорлайым ғой. Өлгенде 9 адам сынап келеді, біреу жылап келеді. Сенің жетісің, 40-ың, бейшенбілігіңді өткізу менің сорым болады ғой. Қазір 100 күндік деген шыққан, деп қожайыны құрғыр тағыстырылды. Соны айт, өлім бардың малын шашады, жоқтың артын ашады деген. Жұмасайын нампсырып бар уаққа құран бағаштап отырмасаң ұятты, деп қожайыны үлкен ықыласпен тағыстырылды. Әйеліммен бірінші рет ұрысуым емес, бірақ мақалда ұрысқанын бірінші рет көруім. Қожайыным қоштап, ол бастап біраз жерге барды. Сөзінен түсінгенім, өлсем көмусіз қалады екен. Қысқасы, менің өлімім ол үшін қып-қызыл шығын, сол шығынымды өтеп алсам болды. Жолымнан қалдырып, етегімнен тартайын деп тұрған ешкім жоқ. Жақсы ит өлігін көрсетпейді деген. Өлесің бе, шығыныңды жауып кет. Саған бола тырашынатын жайым жоқ, деп қатыным тоғетерін айтты. Бір қарағанды, 12 рас енді. Өлуім мен өлім, ол байғұс жаназама дастархан жасап, басыма тас қойып, қой құрысын. Шығынымды жауып кетейін деп ойладым. Ары бері ойланып, өзімді көметін спонсор табуым керек деп шештім. Шешкенде бұл мәселеде көмек беретін бір ғана адам бар. Бала күнінен бірге өскен досым Асан еді. Ол қазір жеке кәсіпкер, аудандық маслихаттың депутаты, жағдайы жақсы, қалтасы қалың. Қатыным айтатын жұрттың еркегі. Салып ұрып соған бардым. Баруым бардым ғой, алдына зорға кірдім. Обал не керек, жақсы қарсы алды. Хатшы қызға шай алдырды, шай үстінде жағдайымды, неге келгенімді сұрады. Болар болды, не жасыратыны бар, өлетінімді айттым. Асан досым ұзақ ойланды. Көзім бір нүктеге қадап ап, облыс көлеміндегі мәселені шешкел тұрғандай аңыранды кеп. Менде де үн жоқ, шайнектегі теген шайды сораптап отырым. Әлден уақытта Асан тілге келді. Сен ауылға апарып қоямыз ба, әлде осы қалада қоямыз ба? Досымның бұл сөзі, саған төсекті төргі бөлмеге салайық ба, әлде далаға жатасың ба дегенде жай барақат шықты. Ауылда әке шешем жатыр, туған жерім ғой. Дұрыс қой, бірақ менде уақыт тапшы, өзің білесің, мейлі онда қалада қала берейін. Екеуміздің әңгімемізді сырттан естіген кісі мені әскери борышын өтіп қайтуға барады екен деп ойлаған шығар. Қалада қалғанда дайындап қойған жерің бар ма еді? Алғашында әзілдеп отыр екен деп ойладым. Ойбай-ау, қалада жерім болса, моламды салғанша үй салмайын ба? Асанға осылай дедім. Сонда сен маған зираттан жер әпер деп отырсың ба? Енді ыңғайына қарай көрсең,
Ой, айналайын, сен ол жақтан жер алу қанша екенін білесің бе? Сенің өлуің ештеңе емес, моладан жер алу керек. Одан кейін қатарыңның кем болмауың үшін басыңа кесене тұрғызу керек. Қысқасы, Асан досым спонсорлықтан бас тартты. Тартқанда түбегейлі емес, сен алдымен жеріңді дайындап ал, басқасын мен көтерейін деп, жомарттықтың тамаша үлгісін көрсетті. Ол да болса көңілге демеу. Асыл бөлетін арқарамды жоғалтып алмай тұрғанда, жататын орнымды ыңғайлап алайын деп, қала шетіндегі молаға тарттым. Барсам, о тобай тоба. Шынымды айтсам, өліктердің жатын жайы менен әлде қайда ілгері екен. Осы біз қаладағы кейбір байлардың үйіне қызығамыз ғой, керемет екен деп. Мұндағы кейбір өліктердің басына соғылған кесене кереметтің өзін таң қалдырады. Кесене түгілі біреулердің басына қойылған тастың құны мен секілді 10 шақты байғұстың бір жылдық табысы шығар. Дұрыста бөлудің өзі де бір бақыт екен ғой. Қой деп ойладым мен. Өлген соң жұртқа күлкі болмай дұрыста бөлейін. Мен де бір әулеттің азамат едім ғой. Пәленшенің басында белгі таста жоқ деп, аузы жеңіл біреулер ертең молама күлер. Сол оймен сүмірейіп үйге қайттым. Банктен хабарласты. Несиені төлеңдер дейді деп, әйелім табалдырықтан аттамай жатып тағы бір міндеттеме жүктеді. Демек, кесенеге емес, несиеге ақша жинау міндеті тұр алдымда. Тірі адамға тіршілік бітпейді ғой. Сол оқиғадан кейін 6 жыл өтті. Күні кеше несиемді төлеп біттім. Енді кесенеге ақша жинауым керек еттек. Бала өсіп қапты. Менің пәтерден пәтерге сандалғаным жетер. Тым құрыса балам өз шаңырағында отырсын деп енді балам үшін ақша жинап жүрмін. Соған кішігірім баспана тұрғызып берсем, сосын өзіме, оған дейін өзімде бір жақты болармын. Зәулім кесене болмаса да, кең даланың бір бұрышынан тоқымдай жер тиер. Әкем салған баспана ет деп, мені төргі бөлмеге сақтап қоймасы анық. Ленин емеспін ғой, ал әзірше өлейін десем, ақшам жоқ. Пернебай Бердалұлы Сапаров.